Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде тәуліктің ісі бағдарламасы сіздермен бірге мен Бақжан Нұғманова. Абай облысы қоғамдық даму басқармасы және облысық достық үйінің өкілдерінің ұйымдастыруымен Жарма ауданында кездесу өтті. Жиын барысында достық үйінің әдіскерлері өз дәрістерімен бөлісті. Олай болса, бірге тамашалайық. Қазақстан халқы ассамблеясының 32-ші сессиясын қорытындылау мақсатында Жарма ауданында Абай облысы достық үйінің көшпелі дәрісханасы өткен болатын. Спикерлер Шарғаласы мен Қалбата ауылына барып, Қазақстан халқы ассамблеясының рөлі қазіргі жастардың толеранттылығы мен рухани құндылықтарын қалыптастыру, сондай-ақ Абай жастары бағдарламасын іске асыру туралы әңгімеледі. Абай облысы достық үйінің әдіскерлері Мұсабалинова Бақыт, Бөруаева Әлем, Берікқызы Шынар өз дәрістерін оқыды. Бүгін біз Жарма ауданында жақында өздеріңізге мәлім Қазақстан халқы ассамблеясының өткен 32-ші сессиясының қорытындысы бойынша кездесу өткіздік. Жалпы біздің жұмыстың негізгі бағыты Қазақстан халқы ассамблеясының 2026 жылдарға арналған даму тұжырымдамасы аясында жүзеге асырылады. Облысымызда 50 этномәдени бірлестікті біріктіретін 5 достық үйі қызмет істейді. Соның ішінде біз Курчатов, Баратулиха, Бесқарағай аудандарында болып, ендігі кезекте Жарма ауданына келіп отырмыз. Дәрістің мақсаты Қазақстан халқы ассамблеясының қызметімен таныстыру, рухани бірлік идеяларын қалыптастыру және халықтар арасындағы достық пен этносаралық келісімді нығайту және сақтау. Қазақстан халқы ассамблеясының негізгі қызметі Қазақстанның этносаралық қатынастар мәселелерін тиімді шешетін ел ретіндегі халықаралық беделін арттыруға, қоғамдық саяси тұрақтылықты қамтамасыз етуге ықпал жасайды. Коллектив областного дома дружбы. Бүгін облыстық достық үйінің ұжымы Жарма ауданында көшпелі іс-шара өткізді. Біздің сапарымыздың басты мақсаты Қазақстан халқы ассамблеясының негізгі қызметі мен рөлін дамыту сияқты тақырыптармен халықты таныстыру. Біздің облыс жастарының бұл бағытта өте белсенді екенін атап өткен жөн. Культурализма, семья и общество, толерантность. Қазақстанның жерінде мәдениет, білім, ғылым, экономиканың дамуына үлес қосып, еңбекке араласып еліміздің дамуына ат салысуда. Қоғам өміріндегі аса маңызды саяси шаралардың бірі 1995 жылдың 1-ші наурызы болатын, ол Қазақстан халқы ассамблеясының құрылуы. Ассамблея құрылған уақыттан берлі барлық этнос өкілдерін бір шаңырақтың астында бейбіт өмір кешуге жағдай жасады. Бүгінде бұл қоғамдық институт елдегі тұрақтылық пен тұтастықты сақтаудың мызғымас тұғырына айналып отыр. Халқымыз бірліктің және тыныштықтың қадірін біледі. Бұл не бір қиын қыстау заманды өткерген қазақ жерінен пана тапқан барша этнос үшін қымбат құндылықтар. Осы құндылықтарды бағалай білгеннің арқасында жұртымыз бейбіт өмір сүріп жатыр. Бұл теңдессіз жетістік. Шын мәнінде ассамблея мемлекетіміздің іргесін бекітіп тұрған басты институт. Жас ұрпақ өз мүмкіндіктеріне сенеді, болашағына қандай білім мен ілімнің қажеттігін жақсы біледі. Сондықтан да Қазақстан халқы ассамблеясының дамуының маңызды мәселелерінің бірі осы ерекше жастар бағытында орын алады. Қазақстан халқы ассамблеясы жастардың бойында құндылықтарды қалыптастыруда және оны этносаралық келісім мен жалпы ұлттық бірлікті сақтауға тартуда маңызды рөл атқарады. Әрбір ұлттың өзіндік тарихы, рухани, мәдени төлтума қасиеттерін болатынын ескерсек, жастарға тәлім тәрбие беруде, адамгершілік, ізгілік қасиеттерге баулуда Қазақстан халқы ассамблеясының қосатын үлесі зор. Бүгінгі күні Қазақстан халқы ассамблеясы Қазақстан азаматтарын отансүйгіштік рухта тәрбиелеуге, халықтар арасында достық пен бірлікті нығайту ісіне өлшеусіз үлесін қосып келеді. Қазіргі қоғамда тамаша тәрбиеленген қабілетті бастамашыл, дүниетанымы терең, көкірегі ояу ұрпақ қоғамның басты діңгегі болып тұрады. Қоғамның ең маңызды әлеуетті болып табылатын жастардың екі түрлі бағыты бар, байлығы бар. Олар денсаулық пен уақыт. Уақыт деген өте бағалы нәрсе, оны зая кетіруге болмайды. Ал тәрбие жеке адамның тұлғалық қасиеттерін қалыптастыру үшін мақсатты түрде жүргізілетін қоғамдық өмірдегі ең басты әрекет. Сонымен қатар адамгершілік ең жоғарғы құндылық деп қарайтын жеке адамның қасиеті. Адамгершіліктің қайнар бұлағы халқында, отбасында,
олардың өнерлерінде әдет ғұрпында. Әр адам адамгершілікті күнделікті тұрмыс тіршілігінен өзінің қоршаған ортасынан бойына сіңіреді. Бұл бірегей институт еліміздегі барлық этнос өкілдерін ортақ мақсатқа ұйыстыра отырып, республикадағы тұрақтылықты сақтау мен ел дамуына мақсатына айтулы үлес қосып келеді. Ассамблея қызметінің арқасында Қазақстанда этностық немесе діни ерекшеліктеріне қарамастан, әрбір азаматтың конституциямен кепілдік берілген азаматтық құқықтары мен еркіндігі толығымен қолданылатын этносаралық келісімнің айрықша үлгісі қалыптасты. Қазақстанның көп этностық бай кеңістігінде сенім, келісім мен өзара түсіністік үлгісі орнады. Жалпы ең бірінші бұл бізде ортақ мейрам бар. Бірінші мамыр халықаралық барлығымыз бірлік күнін тойлаймыз. Сол осы бірлік күнінде біз Шар қаласының жастары бірлесіп жұмыс жасаймыз. Осы жұмысымыздың барлығын жаңағы бағалап басшылық міне бүгінгі күні өзімді марапат иесі атандырды. Сол тарапынан өзім үлкен алғысымды айтамын. Бұндай марапатты алғаннан кейін ары қарай біз сияқты жастар жұмысты одан сайын жандандырады деп ойлаймын. Бүгін міне өздеріңіздің ұйымдастыруларыңызбен Шар қаласына келіп осы Қазақстан халқының ассамблеясының жұмысын жандандыру мақсатында көптеген түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жаңағы ашық пікір айтылып бір үлкен жақсы отырыс болды деп ойлаймын. Ары қарай да осы іс-шараны алға басып жаңағы көп ұлтымызды осы Қазақстанымызда біріктіріп тату-тәтті өмір сүре берейік деген келеді. Толерантность – это способность и умение уважать других людей, мириться с чужим мнением. Действительно, в нашем государстве проживает свыше 120 народов, поэтому все мы живем под единым шанраком. И вот эта черта, которая нам необходима для дальнейшего развития политического становления государства, проведения политическо-экономических реформ, эта черта, она очень актуальна в наши дни. Как сказал великий наш мыслитель Абай Құнанбаев, қазақтың ұлы ойшылы Абай айтатын, адамның ұмтылысын басқалар түсінсе, ол бақытты болады. Достық достыққа шақырады, деп жазған. Келісім болмаса, бірлік болмайды. Бірлік болмаса, береке болмайды. Деген халық даналық бекер айтылмаған. Бұл біздің отанымыздың бірегейлігі. Мудрость и толерантность казахского народа послужили объединяющим началом для консолидации всех граждан нового государства, вне зависимости от этнического происхождения, вне зависимости от религиозного вероисповедания. Об этом всегда надо помнить. Толерантность проявляется в принятии человека таким, каков он есть, уважение другой точки зрения, сдержанности к тому, что не разделяешь. Это редкая черта характера. Такой человек уважает убеждения других, не стараясь доказывать свою исключительную правоту. И вот мы сейчас можем задаться вопросом, как вот нужно развивать толерантность, где ее надо начинать прививать. Прежде всего, как мы знаем, что каждый человек начало жизни берет в семье. И в каждой семье мы должны, вот, начиная с малых лет, это уже, как говорится, из истории казахского народа мы знаем, что мы прежде всего очень гостеприимные, великодушные люди. И нам с детства, вы сами знаете, дома всегда нас приучали к тому, что уважать мнение других. Всегда надо об этом помнить. И изучать культуру других народов. И в этом отношении мы действительно, если вернуться к истории, мы знаем, наша история претерпела очень много горьких исторических событий. Это голод, возьмите, пожалуйста, 30-х годов, это массовые репрессии. Я вот смотрю надпись, которая здесь у нас в зале, «Золотые слова Ахмета Байтурсынова». «Білімді болуға оқу керек, бай болуға кәсіп керек, күшті болуға бірлік керек, жұмыс істеу, осы керектердің жолында жұмыс істеу керек». Вот, пожалуйста, это формула, это девиз нашей сегодняшней современной жизни.
Біздің еліміздегі төзімділіктің тамыры терен, өткені дәстүрлі қазақ қоғамы генетикалық тұрғыдан төзімді. Мұның жарқын мысалы Қазақстан өзінің дамуын осы кезеңінде барлығы бейбітшілік пен келісімді өмір сүретін көп ұлтты және көп конфессиялы мемлекет болып табылады. Сегодня все наши граждане ощущают себя членами одной большой, единой казахской семьи, по сути, нации. Мы все одна семья, это наша привычная реальность. Толерантность – это условие нормального функционирования гражданского общества и условие выживания человечества. Именно в этой связи возникает необходимость формирования у подрастающих поколений способности быть толерантными. Шара соңында қатысушылар қоғамдық даму басқармасы басшысы Айдар Садырбаевтың алғыс хаттарымен марапатталды. Осымен бағдарламамыз өз соңына жетті. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.